Эфирде республикалық радиодың оғай бөлігі. Күнде ақшы болсын бәлі үлдасылар. Заман сөйле 13 сәт 10 тақиқа. Басылайымыз үсті темір тот баспас деп аталған бізім радиоберуімізді. Басылайымыз деп аталған бізім радиоберуімізді. Бәлі ұлдасылар сөйле тыңлаңыз елена булатуковадың тимур эм шолпан деген хабарын тимурдың мысығы Атуының шолпан мысық айлақ ярасықұлы Маңлайында ұлдызға ұсаған ақ тамғасы да бар соның үшін оға шолпан деп атағаннар тимурды мысық бек сүйеді тимур школаға деп шықса шолпан оны озғарып хилы ерге барады келек заманын сезіп алдына шығып тұрады тимур балық сыламаға әзірленіп басланса шолпан төгірегінде аяз болып айланады тимурдың аяғын Юқалап, бетіне қарап мыр мыр деп өзінің керегін аңлатпаға кірлейді не керекті балық па үйренгенсің сөйле барамыз сөйле барамыз дейді тимур шолпан есікке атылып ауызын қасына есін сақлап тұрады тимур қармағын алып үйден шығады қолында кішке шелегі мысық тимурдың артынан барады сөйтіп олар көлдің қасына етеділер тимур бекілеу дерге отырып қармағын суға тасылайды шолпан да оның қасына отырып суға шыдаусыз қарайды міне бірден тимур қармағын тартып судан шығарды Ярқаш балық күнде күмістей жылтырап қармақтың үшінде бейді. тимур балықты алып шелекке таслады қармаққа әне шан қаптырды сөйле шолпан сөйле па? кішке балық болса саға икон болса маға деп бар болған күшімен тимур қармақты тартты қармақтың ұшында бір әлемет зат ебірдады. тимур қорқып қышқырғанда етті қармағын таслап орнынан ұшып тұра қалдым үйге сыпаты қашып келдім шелегі жоқ қармағы жоқ шолпан да жоқ бұл не тау деді анасы ұлына зат болғанда ясын мысын қайдады Юр, юр ол суда ол яғада деді ұлы анасының қолынан тартып мәрием ұлының артына барады көлдің қасына келділер мәрием ян яғына қарады қырақтың үстінде шолпанды көрді зыраңғылап мысықтың қасына келді шолпан сынтастай қатып шелекті сақлап отыры Шелекті алты балық күйзеді Қармағын қайдады балам суғай бердің ме деп мәрием ұлына қанығады көкөлеңнің ішінде мен таслағаман, дейді темур не болғанды қала қайда таслағасың деп сұрайды анасы көзлерімен қармақты іздестіріп тимур қармаққа оқылады қармағына түскен құжырзат әне тұры Мәргем қармақтың ұшына қарады эм келеді көрді айлақ үйкен балғы сыласыпсың балам деп күлді мәрем соң ақырын келеді қармақтан босатты бар бар екі мекі екі бе қармаққа деп ол януарды суғай берді анам оның аты не затты? Суда ол қалай яшайды деп тимур анасына соравды айтып тұрады оға күбірткелі деп иә де тасбақа дейділер үсті мүйіз асты мүйіз ене қап қаш арқасына көтеріп кетті қорқса сескенсе басын да аяқларын да ияды деп баласына аңлатпаға шалысты марьем тимур ем иігі балықты шолпанға берді шолпан мұр-мұр етіп балықты томаңлап баслады. Бәлі юлдасылар сөйлесіз тыңладыңыз тыңдадыңыз елена булатуковадың тимур ем шолпан деген хабарын ануар Алабердовты құры біздің қарашай шеркес республикасында туыл басқа yuртlарда да бек игі танидылар демеге болады неге десеңіз ол яс спортшыларды түрлі қалаларға yuртларға қызықлы сынасларға дайым әкетіп тұрады Бұл белгілі футбол тренері онлаған yiлlардың бойында өсіп келетырған ясларды еңде қызықлы ойынына футбол ойнауының сырларына үйретіп кележатыр әлбетте оның бірінші абытлары еңілінен болмаған ануар алабердовтың спортшыларға берген күші қаруы қуаты босына кетпеді әрдайымда бұл белгілі тренердің тербиялаушылары тек бірінші орынларды алмаға үлгіргендер. Әселі болса бәлі үлдістар, оның өлімсіз таварық деген мақаласынан бір үзікті оқып қараша шеркеш ұртының халқларының тарихы емкультурасы бізім республикамыздың өлшеп болмастай байлығы болады көплеген өмірлердің бойында бізім халқларымыз айлақ бай фольклор шығармаларды таварихларды ертенгілерді, тақпақыларды айтуларды еріларды түзу мен кәрлеп келген олардың бір кесеклері бізім заманға дейін кеткенлер, замандасыларымызға белгілілер сол әлемет халық шығармаларының арасында ноғай фольклоры да сыйлы орнынды тұтады ноғай халқының шайырлық болымлығы бөтен эпос эпос жанрында артығырақ белгіленген ноғай эпосларында халқымыздың тарихы оның бәтірлік эмбале қазалы бұрынғысы өмірлендірілген бәтірлердің ертліктілерін хандларының арасында туатаған дауалар өзілік алтын ордадың ішкі яшауының тарихлық фактіларыман байтқандар ноғайлардың таварихлары 14 төртінші 15 -нші, 16 -нші өмірлерде түзілгендер. олардың эпослық қасиетлері бар олар үйқастырылған ятлаулар кебінде түзілгендер. Ем ауызлама халық литературасының тармағына кіреділер сосы шығармаларда халықтың әдеттері яшау келбетлері ақыл аңламлығын ашық көрсетілгенлер. Эпостылар филологиялық мен тарихлық яқларында да үйкон қызықлықты тудырадылар деп язған 19-шы өмірде яшаған қазақ ярықландырушысы Чоқан Валиханов. сол сөздермен разлығын белгілі әлім академик Жир Мунскида білдірген белгілісінше ноғай ерауларының емшайырларының ақсақалы деп сыбыра ерау саналады Таварихларда ол 180 ясына дейін яшаған деп беркітіледі художестволық сөзден 14 төртінші өмірде яшаған ұстасы өз шығармаларында алтын ордадың ханлар мен ноғай руларының күресілерін көрсетеді өзлерінің бойсынмас өкіметін түзбеге шалысқан ноғай бәтірлерін даңқылайтады сыбырау ираудың ызлаушылары шал киіз ол 15 бесінші өмір асан қайғылы 16 алтыншы өмір қазы туған он жетінші өмір болғандар сосы зегенлі ераулар да өз шығармаларында бауырдасларының қуанышларын ем қайғыларын өмірлендіргендер ноғай билері em мырзалары ұйg'unlанған о'nлаған yiлlарға созылған әм ноғай халқның тақатын құрытқан қауға қасуетлерді бетлегенлер, ақиқатлыққа эм адешімлікке философиялық шақыруыларын әткенлер. айтып озлаға тиісілі, ноғай эпосының шығармаларын сақлауға номай үліслерін оны еушылар әм сақлаушылар кіргізкеннер сүйтіп. 19 тоғызыншы өмірдің басында 1830 мың сегіз жүз жылда ярықландырушылар шараповтың м ходзактың қызықсынуларын Эдіге бәтірлік эпосы қаратқан бірінші кере жазылып алынған ноғай эпос соңында перс тіліне көшірілген онан соң бұл шығарма англичан тіліне аударылған м бір мың сегіз лондон қаласында баспадан шыққан 19-шы өмірдің ортасынан m yigrmaыншi өмірnin басында алып yoғorida айтылған yaraqlandirушыlargа валиханов рудановский архипов османов семенов радлов самайлович фалев em Россияның ө'zgі белгілі әлімлері izlағанlар олар ноғай эпосының yырларын ізлеу ем баспалау құлығын yеіміслі бардырғаннар сондай шығармалар Россияның көплеген газеталарында em журналдарында баспалағандар айрым жиынтықлар кебінде шыққанар. совет елларына, ноғай халқына ауызлама яратушылығының естеліклерін ізле бойыншы үккон тергеу құлығын белгілі ноғай ярықландырушысы абдулхамид шершенбиев жәнибеков үргізген Ярым өмірлік белсіні әрекетлеуіннің тамамында Жәнибеков дүр топлама қол язба кітабын түзгін. Эпослық поэмалардан, әмгерлардан басқа болып, мұнда ноғай әртенгілері, айтулары, тақпақлары, юмақлары елістіргандар. Олардың бір кесеклерін автор өзі түрлі, елларда Москва, Махачқала, Петегор, Ставарапай ем өзгі яшарлық юртларда баспалаған. Сон Абдулхамид Шершенбиевичтің ерге түсірмей оның қызы әлім софия абдухамидовна жәнибекова калмыкова өз мойнына алған былайда қарашай шіркеш ілмі тергеу институттың ілмі құлықшысы болып ісілеген белгілі әлім ашим имам маземович шейхалиевтің атын көтермей болмайды 40 жылдың ішінде ол ноғайлар әшайтаған ерлерді көплеген фольклор экспедицияларда орташылық еткен ноғай эпосының шығармаларын иған ол көплеген тергеулердің кітаплардың авторы болады 1994 мың черкес қаласында Ашим шейхалиевтің ноғайдың батырлік эпосы деген монографиясы ярық көрген ол тек оқушылардың кең қабатларының туыл филологлардың этнографлардың, тарихшылардың эм өзгі әлім тергеушілердің икон қызықсынуларын тудырған ноғай эпосын тергеуде әлімлер бөтенде айырым істе хандай эдігедей мамай мырзадай өкіметлік әрекетшілерге эм әскер башыларына бағысланған бәтірлік ерларға етеділер бұяқтан эдіге эпосы айырым орынды тұтады ол не екен эдігей ақында шайырлық табарық тарихтың эпосқа үрленуін ашықтан ашық көрсетеді деп белгілеген шығармаларының бірісінде академик жирмунский едігейдің ұлы келбетті уалихановты да бек дәурендіреді ол біріншілердің санында ноғайлардың едіге ақында ерларының бәленше вариантларын язып алған ен баспалаған сосы едіге идіге эдеку яде идігей бұ әскер басшы ворстасуының яғаларында витовты уатқышлаған ен дөрт ханлардың заманында ордады өзі етекшілеген деп язған Чохан Валиханов бәтірлік эпосты едігедің тудықлары ноғай ордасының 15-16-ші өмірлерде яшаған мырзалары нурадиннің муса ханның орақтың мамайдың исмаилдың ямгурчидің әм өзгелердің ақында да айтылады халықтың яшауы әдетлері күнделік кәрлері ақшы көрсетіледі ноғайлардың эпосы орта азиядың халықтарына үкон себеплігін тидірген ол зат ақында бұйырттың қалқыларының әлімлері ноғайлар ақында язған көп леген таварықлары шаатлайдылар. Қызықлысы сол, Орта Азияда яшайтаған көплеген халқлар ноғай батырлерінің бұрынғы егітліктеріне бағысланған ерларды бүгінлерде де ерлайдылар. Орта Азиядың шөллерінде ерлескен бәрі халқыларды ноғайларды өзлерінің ата бабаларды санайдылар, деп язған Чокан Валиханов. Өзінің сау литературасының тарихы деген кітабында автор Меретинский бұлай азған көплеген тюрк қалқыларының фольклорларында ноғайлар эпослық ұруының кебінде көрсетіледілер қазақ әлімі сыдырбаев ноғайдың қырқ бәтірі деген таварықты қырғызлардың манасыман гректердің иладасыман корел финларының калебаласыман әм саулай дүнияға белгілі өзгі эпослық шығармаларымен бір сыдыраға салады алтын орда шашылған соң ноғайлар өз бойсынмаслықтарын сақлағанар олар өз үлісілерінен сауытлы отрядларман шыққаннар ем қоңысы өкіметлерде әскершілік қызметті қылып бастағаннар ене сол заманларда олар өз епосларын бәрі орта азиядан алып алтайға дейін айылдырылғаннар деп язған белгілі орыс әлімі Фалев. ноғай ордадың мажаларының тысында бауырдасыларымыздың әскершілік қызмет қылғанларын белгілі востоковед философия ілімдерінің докторы кульпинде беркітеді оның өзлік ілмілік құлықларында беркітуінше 16-шы өмірдің ортасында түрлі қралларда, соның санында россияда литвада ем польшада 200 жүз мыңға ноғай әскершілері болғандар Солық заманда түрлі білдірулерге көре, ноғай ордасының үртінде 400-500 бес мың адам яшаған халқымыздың миграциясының себебі аңламлы туған ер сол қадір әскершілерді асыра алмаған деп беркітеді кульпин озайым ноғай фольклоры бөтенде кең аылуды қазақстанда тапқан мында ноғай фольклорының юман мурун сингербаев белсіндік әрлеген ол ноғайдың бәрі қырық бәтірінің ақында эпос ерларын иған 1942 жылда 80 жүз артқан фольклоршыды алма ата қаласына әкелгендер әм ақсақал иған ерларды язып алғандар сингербаевтың ауызыннан 25 мүн мың язылғандар. олардың көплері бәленшекере баспадан шыққанар. Өзгі қол язбалар Қазақстанның әлмілер академиясының фольклор архивінде сақланадылар. 2005 мың бесінші жылда алма -ата қаласынан арык деген кітап баспасында ноғайдың қырық бәтірі деген яңы кітап жарық көрген 542 жүз бетлі кітапты яқшы суреттілер мен СССР-дің сссрдің халық суретшісі сидоркин безеклеген сосы кітапта алпысқа жуық авторлардың құлықлары орналастырылғандар қазақ әлімі жұбаназар асановтың қарашай Шеркеш гуманитарлық тергеулер институтынң ілімі құлықшылары олысқанда орташылық еттім ол біздің ұртта қобан ноғайлардың ерларын язбаға келген еді сізде едіге ерының баспаланмаған неше түрлісі бар деп сұрады ол ашим шейхалиевтен алтау деп яваплады ашим ағай ақиқатлайды халық зегенлігінің бұлағы құрмайды Бәлі юлдастар сөйлесіз тыңдадыңыз ануар алабердовтың өлімсіз таварық деген мақаласынан бір үзікті соымен біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді yақсшылықпен қалыңыз